Сүт сарысуының құпиясы. Сарысуды көпшілігіміз білеміз, себебі анамыздың ірімшік пен сүзбе жасағанда артық қалдықтары деп төгіп тастайтынын көргенбіз. Дегенмен де сарысу медицинада, аспаздықта және косметологияда кең қолданысқа ие. Оның адам денсаулығы үшін сан түрлі пайдасы бар. Сарысу сүт өнімдеріне жатады және ақуызға өте бай. Сол себепті оны ішкенде аштықты қатты сезінбейсің, әрі құрамында май болмайтындықтан артық салмақтан арылу үшін пайдасы орасан зор. Сонымен қатар құрамында бағалы микроэлементтер калий, кальций, магний, фосфор және А, Е, ПП, С, Б тобындағы барлық дәрумендер кездеседі. Сарысудың құрамындағы 200-ге жуық құнарлы заттар мен биологиялық белсенді элементтер адам денсаулығы үшін өте пайдалы. Сарысудың тағы да көп пайдасы бар. Бүйрек пен бауыр жұмысын жақсартады, ішектің жиырылуын арттырады, ағзадағы артық сұйықтықты шығарып, шлак пен улы заттарды ағзадан жояды. Жүкті аналарға өте пайдалы. Қан айналым жұмысын жақсартып, жүрек қан тамыр жүйесінің ауруларын болдырмайды. Қан қысымы мен буын ауруының алдын алады, тері ауруларын емдейді, асқазан ауруларының алдын алып, жарасын жазады, жүйке жүйесін тыныштандырып, бет терісін тегістейді. Тамақтан уланған кезде және созылмалы іш қатуға жақсы көмектеседі. Ұйқы безінің қабынуында да ем болады. Жүректің ұстамалы ауруының алдын алып, мидың қан айналу жұмысын реттейді. Қант диабетімен ауыратындарға сарысу өте жақсы дәрі болып табылады. Артық салмақтан құтылуға пайдасы зор. Несеп жолында тас пайда болған ауруларға күніне 1 стаканнан ішуге кеңес беріледі.